Таразда жыл басынан бері 700 тұрғынды ит қапқан. Оның 250-ге жуға кәмелет жасына толмаған бала. Мәселені ушықтырмау үшін ветеринариялық станция қызметкерлері 5000-нан аса бұралқы итті аулаған. Бірақ қалада жануарларды уақытша ұстауға арналған арнайы орын жетіспейді. Тараптардың мәселесін Мерей Байет тыңдады. Жанна Мамашева 10 жылдан бері жануарларды қорғаумен айналысады. Белсендінің айтуынша ветеринариялық басқарма қазір қаңғыған иттердің көзін жоюды ғана біледі. Заңында алдымен уақытша ұстау орнына апарып екпе егу керек. Сосын 20 күн күтеді. Індеті бар екені анықталса немесе иесі табылмаса ғана көзі жойылуы тиіс дейді. Ветеринария басқармасы иттерді уже 10 жылдан астам өлтіріп келеді. Ал мәселе шешілмейді ғой. Только ақша кетіп атыр. Значит, басқа жолдарын қарастыру керек. Даладағы иттерді стерилизациямен, кастрацияға не қылу керекті, ол көбеймес үшін бір. Екіншіден жаңағы агрессивтіккен пайда болмайды. Жануарларды қорғау жөніндегі заң жобасында ол құқықтың бар екені мәжілісте де айтылды. Яғни заңнамаға өзгеріс енгізу керек дейді депутаттар. Ал эпидемиологтардың мәліметінше 2022 жылы қалада 1800 тұрғынды ит қапса, биылғы 4 айда олардың саны 700-ге жеткен. Жалпы бұл бағыттағы жұмыстарға республика бойынша бюджеттен 2,6 миллиард теңге бөлінді. Үкімет заңды сапалы іске асырып, оның ішінде заңға өзгерістер енгізу жөніндегі жұмыс күшейтетін болады деді. Заңға өзгерістер енгізу керек екен. Біз министрлікпен біріккен отырысымызда айттық. Қазір парламентарий министрмен бірге бұны жасақтайтын боламыз, жөндеуге тырысатын боламыз. Бірақ жануарлардың барлығын, жабайы жануарлардың барлығында қырып салсын деп отырғанымыз жоқ. Бірақ оларға жауапкершілікпен қараймыз дедік па? Демек, тиісті панажай салу керек, вакцинация салу керек. Ал аймақтағы ветеринария қызметкерлері аз құраммен жұмыс істеуге мәжбүрміз дейді. Мәселен, Тараздағы станцияда ит аулаумен 4 қызметкер айналысады. 2 бригада жыл басынан бері 5600 ит аулаған. 109 несінен жылдың басынан бастап 2200 өтініш түсіп тұр. Одан басқа е өтініштен түседі және мекемелерден жазбаша хаттар түседі. Бұл енді 109-мен түскен өтініштердің көбісі, мысалы, өлексілер болса, үйте агрессивный болса, жеген нападение бірдеңелер болатын болса, олар бір күндік бізге немен беріледі, срочнымен. Бродящий не иттер 3 күн уақыт беріледі бізге. Мамандар иттің үйірмен шапқаны немесе бұралқының адам қапқаны туралы ақпарат алса бірден көзін жояды. Себебі заңнамаға сай қалада қаңғыбас итті апаратын арнайы орын жоқ. Қала әкімдігі 60 орынға арналған жалғыз ғимаратты жалғалып отыр. Оның өзінде қазір 140 бұралқы бар. Сондықтан заңнамаға қарамастан ұсталған 4000 ит бірден залалсыздандырылып биотермиялық шұңқырға тасталған. Қосымша қазір қалалық бюджеттен 19 миллион теңге бөлінген, уақытша ұстау орны 50 итке арналған. Енді уақытша ұстау орны, бұндай біз осы қаланың 4 бұрышынан саламыз деп жоспарлағанбыз. Бұны салып, тиімділігін тағы да зерттеп көреміз, соған байланысты ары қарай тиісті шаралар қабылдаймыз. Қомақты қаржы бөліп, ит аулаушы қызметкерлер санын арттырмай, мәселе шешілмек емес. Жергілікті билік әзірге жауаптыларға көмек ретінде арнайы торлар жасатқан. Темір қақпандар 11 округтегі мектеп маңдарына қойылды. Мерей Байет, Тимур Сейлхан, Руслан Ахатілла, Хабар 24.